Армысыз кымбатты көрермен, елдің тыныштығын, жұрттың амандығын тілеген барша көрерменге қайырлы күн тілейміз. Әдеттегідей өздеріңізбен бірге тікелей эфирде оңтүстік телеарнасында Ақ босаға бағдарламасы. Әрине, қазақ өнерді үйрен де жирен деген биыл балалар жылы, сондықтан да біздің бүгінгі бағдарламамызға өнерлі өрендеріміз келіп отыр. Ендеше кішкентай ғана бүлдіршіндеріміз жазғы уақыттарын қалай тиімді пайдаланып өткізіп жатыр екен, және де бойдағы ерекше қабілеттерін қаншалықты шыңдап жүр екен. Бұл жайында біз бүгінгі бағдарламада кеңінен білетін боламыз. Ендеше алдағы бір сағатта бізбен тікелей эфирде бірге болыңыздар. Керемет қолөнер шеберлері, суретшілер біздің бүгінгі хабарымыздың ажарын ашпақ. Ендеше 53-94-72 біздің тікелей эфирдегі байланыс телефонымыз. Бір сағат барысында сіздер де хабарымызға қоңырау шалып, өз ой-пікірлеріңізді жолдауларыңызға болады. Ал экранның төменгі тұсында WhatsApp желісі де іске қосылған. Ендеше бізбен бірге болыңыздар, оңтүстік арнасы қосулы болсын. Өнерге әр кімнің ақ бар таласы, соларда, сонда да солардың бар таңдамасы, іші алтын, сырты күміс, сөз жақсысын қазақтың келістірер қай баласы деп дана абай керемет айтып өткен. Шында да өнерді үйреніп, оны кеңгіге үйрету ол үлкен сауапты іс болып табылады. Ендеше біздің бүгінгі хабарымызға дәл осындай қолөнер шебері келіп отыр. Бүгінгі таңда кішкентай бүлдіршіндерімізге бағыт-бағдар беріп, өзінің бойдағы өнерін кейінгіге үйретіп насихаттап жүрген бүгінгі хабарымыздың қонақтары да ортамызда. Қайырлы күн, қош келіпсіздер. Қайырлы күн. Шымкент қаласының барша көрермендеріне, Ақ босаға бағдарламасының барша көрермендеріне жалынды сәлем айтамыз. Алдағы уақытта барлық сұрақтарға шынайы жауап береміз. Көп рахмет, алтын уақыттарыңыз бөліп келгендеріңіз үшін. Енді мен көрермендерімізбен жақынырақ таныстырып өткім келіп отыр. Біздің студиямыздың қонақтарын хабарымызда бүгін қолөнер шебері Наурызбай Оразбай арнайы келіп отыр өзінің шәкірттерімен. Енді Аяру есімді қызымыз отыр, Аяру Жанұзақ, Жансерік Серікбай, Нұрали Арыстанбай және Айсұлтан Жанұзақ. Кішкентай ғана біздің шебер жігіттеріміз келіп отыр екен біздің бүгінгі хабарымызға. Қош келіпсіздер. Әрине, жастарға кейінгіге әдемі өнер үйрету, бойдағы жиған бүкіл біліміңді дарыту ол үлкен бір жақсы игі істердің бірі ғой. Алдымен өзіңізбен жақын танысқымыз келіп отыр. Бұл өнермен, бұл кәсіппен шұғылдануыңызға да себеп бұл керек. Өйткені әрбір адам өнерге жақын келеді, сол өнерден күш алады, қуат алады, осылайша өзінің бойдағы қабілетін, дарын әрі қарай дамытады. Сөйтіп шәкірт тәрбиелеуге көшіп жатады, иә? Осы сатылардың барынан өттіңіз ғой. Иә, менің өзім Отырар ауданының тумасымын. Отырар ауданының ішіндегі Шәуілдір ауылының жігіті боламын. Өзім енді ауданымыз, ауылымыз тарихи аудан болғандықтан алма бұтағынан алысқа түспейтін секілді осы құмырау өнерін бала кезден бастап көріп, музейлерден Отырар төбеге жиі барып тұрамыз. Сондағы қыш құмыра қалдықтарын көріп, сол жерде қалдықтарына құрастырып, бала кезден бастап сол құмыраларды көріп қанық болып өстік. Енді кейін келе өзім осы мамандықты да таңдаған себебім, өзі ата-анам да өнерлі адамдар, анам суретші, әкем ағаш ұстасы болады. Екеуінен құйылған қан енді бізге дарып, осы сурет өнерінде, ағаш өнерінде оған қоса, осы жақында құмырау өнерінде қоса бірге алып, оқуымызды тәмамдап, осы балаларды өзіміздің білген түйгеніміз көп болмаса да, осынша уақытқа дейін білген түйгенімізді өзімізден кейінгі жас буындарға үйрету мақсатында кішігірім ретінде қолөнер орталығын ашып, қазіргі таңда жұмыс жасап жатырмыз. Осы секілді жас балдар қазіргі қызығушылықтарын, сурет өнеріне, құмыра өнеріне деген қызығушылықтарын оятып, өздерінің қалауларын ары қарай орындап, жақсы жұмыстар жасап жатырмыз. Келді. Қолөнер орталығы ашылды, иә? Қолөнер орталығын ашып жатырмыз, иә. Ал енді осы орталыққа барып, жаңағы өнер үйренемін деушілердің қатарына жас ерекшеліктеріне шектеу қойылған ба?
bizim ortamızda ne bari 6 jasar, sizin şakırtınız da bugün kelip otur eken. Bizde jas erekşeligimiz jok, 5 jastan bastap jalpa ara qara şeksiz kete beret, ülken kişiler de kelip jatat, jalpa 5 jastan bastap kabıldaymız. Eng bastısı adamnın kızılışlığı, önerge degen, osı önerde bilip, tüyüp ketsem degen önerde kızılışlığın biz so jerde bağılap körüp, ары қарай бір күндік мастер-классқа қатыстырамыз. Ол ұнап жататын болса, бір айлық, екі айлық ары қарай жалғастырып, жұмыста жасай береміз. Бәрекелді. Керемет. Яғни біздің бүлдіршіндеріміз жазғы уақыттарын тиімді өткізді деп айтуымызға болатын сияқты, иә? Жаз бойы сіздер жұмыс істедіңіздер, шеберлік сабақтарын өткіздіңіздер. Солай ғой. Біз қазіргі осы балалар жылы аясында бір апталық арт лагерь деген осы бағдарламаны бастап жұмыс жасап жатырмыз. Балдарды бір апта бойы осы тек құмыра сурет өнерінен бөлек күндізгі уақыттарда тарихи аумақтарға барып, сол өңірдің қай жерден шыққан тарихымен таныстырып, осы парктерге барып, сол саябақтарда этюдтер жасап, жалпы солай да таныстырып жатырмыз. Ал түстен кейінгі уақыттарда осы сабақтарға аса мән беріп, сурет және құмыра өнерін үйретіп жатырмыз. Керемет. Жансеріктен сұрағым келіп отыр. Жансерік қазір жұмыс істеп отырған сияқты, иә? Сурет салып отырсың ғой, иә, Жансерік? Бәрекелді. Жасың нешеде? 10-да. Жасың 10-да. Бұл орталыққа келіп, ағаңнан білім үйреніп жүргеніңе біраз уақыт болды ма? Иә. Сурет салу өнері бойынша дәріс алып жүрсің, солай ғой, иә? Ұнайды ғой өзіңе? Иә. Бәрекелді. Қандай суреттер салып жүрсің? Күндер. Табиғаттың, иә? Иә, табиғат. Біз жақсы тағындағы суреттер салып жатыр. Қазір сіздерге өздерінің кішігірім сыйлықтарын ретінде Абай атамыздың туған күніне орай, 10 тамыз Абай атамыздың туған күніне орай, осы өздерінің Абай атасының портреттерін салып сіздерге тарту етпекші. Бәрекелді, керемет. Онда бағдарламаның соңына дейін аяқтап бұл жұмысты бітіретін болар. Өйткені қазір әлі де аяқталмаған жұмыс сияқты жалғастырып біз орталықта бірінші бастап салып, қаламен түсіріп алдық. Енді осыны ары қарай осы жерде бітіреміз деп, осы сіздерге алып келдік. Бәрекелді, керемет. Жақсы, олай болса іске сәт дейміз. Суретті сала отырып, біздің де сұрақтарымызға жауап беріп отырсаңыздар болады. Енді ортамызда отырған ең кішкентай сіздің шәкіртіңізбен мен сұхбаттасқым келіп отыр. Айсұлтан ғой, иә? Айсұлтан, жасың нешеде? 6-та. 6-та. Бәрекелді. Аха, әлі мектепке барған жоқсың? Биыл барамыз, иә, мектепке? Бәрекелді. Ал енді бұл орталыққа, өнер орталығына, ағайыңнан жаңағы қолөнерді үйренуге келіп жүргеніңе қанша уақыт болды? Көп болды ма? Үйірмеге қатысып жүргеніңе? Не үйреніп жатырсың? Қандай өнерді үйреніп жатырсың? Сурет салуды ма? Иә. Қандай суреттер салып жүрсің? Қиын емес па? Айта ғой, қысылмай. Алғашқы сұхбаттар болғасын, сабал. Иә, алғашқы сұхбатты, иә, бәрекелді. Айсұлтанның жанында Нұрали отыр, иә? Нұралидің жасы нешеде екен, Нұрали? 7-м. 7-де, иә? Бәрекелді. Биыл 2-ші сыныпқа барасың, иә? Иә. Жақсы. Сенің қандай өнерің бар? Сурет саласың ғой. Иә, тағы да құмыра істеймін. Құмыра да жасайсың, иә? Бәрекелді. Қиын емес па? Қатты қиын емес негізінде. Қандай суреттер салдың осы уақытқа дейін? Бірде суреттерін салдым. Осы балдардың жасаған құмыралары осы үйірмеде соларды сіздерге көрсету мақсатында осы құмыраларымызды алып келдік. Алдындағы өздерін жасап, сырттарын өздерінің қалауларынша безендіріп суреттерін салды. Құмыра жасамас бұрын бірінші суреттен де адам хабар болу керек. Құмыраның сыртын безендіру үшін біз сол үшін құмыра өнерін екеуінің ара жігін бөлмей, екеуін бірге алып, балдарға насихаттап жатырмыз. Бәрекелді, екеуі бір-бірімен байланысты. Байланысты. Алдымен суретін салып аламыз. Суретін, эскиздерін жасап алып, соған қарай формасын шығарып, құмыралар жасаймыз. Және оны эскизден бөлек, тағы да осын сыртын бояу үшін де қандай краскілерді пайдалану керек, қандай түстерді үйлесімділігін білу үшін суреттен де үйретіп жатырмыз. Бәрекелді, керемет. Мінекей жүрекше етіп те жасаған екен. Мынау, былайынан қарасаңдап жүректің бейнесі көрінеді екен. Құмыраның өте бір
аларына сыйлақсы келіп, осылай жасап. Жасалған дүние екен. Бұны да кішкентай балдар жасады. Осы осылардың жұмыстары осы шәкірттеріміздің. Бәрі келді. Аха, енді бұның арнайы дайындайтын өзінің бір реті болады ғой. Енді бұл жерде саз балшықты алдымен илеп дайындап алуымыз керек. Оның да өзінің технологиясы бар ғой. Иә, біз арнайы саз балшықты Алматы қаласынан алдыртамыз. Бұл қапшағайдың қызыл лайы сол сазды бізге дайын күйінде жібереді. Біз ары қарай оны бір-екі илеп, құмыра жасап шығара береміз. Арнайы қапшағайдан алдырасыз. Ал біздің өңірде бұндай саз балшықтар бізде Ленгерден шығады жалпы. Біз енді бастап сол Алматы жақтағы таныстардан алып, сол жақтан алып келе жатырмыз. Мынау Шымкент қаласынан толық әлі іздестірмедік. Бізге сол жақтан жеткізіп беріп тұрады. Керемет, мынау құмыра да өте әдемі, ерекше жасалған екен. Көне дәуірдегі құмыралардың бейнесі, тіпті музейлерден көретініміз біз бұндай құмыраларды. Біздің мастерлеріміз жасаған құмыралары. Бәрі келді, оқушылар жасап жатса, ол деген өте керемет. Мастерлердікі, оқушылардың алдағында бар жұмыстар. Жақсы. Ішіне су құйып, тіпті гүл салып, қазір уақытта әдемі декорация ретінде пайдалануымызға болады. Қыш ыдыспен тамақтанудың өзінің адамның дертіне шипасы бар. Пайдасы бар. Пайдасы бар. Тоқталып өтсеңіз. Жалпы оны жасамас бұрын да адамның денсаулығына өте пайдасы көп. Атап айтатын болсақ, қолдағы ұсақ моториканы дамытады. Қолдағы майда тамырларға массаж болып, миға сигнал беріп, мидың жылдам жұмыс істеуіне, есте сақтау қабілетінің жақсаруына көмектеседі. Лайды мыжу арқылы қан айналым жүйесін реттеуге де болады. Жалпы айта берсек пайдасы көп. Аутизммен ауыратын балалардың дертіне шипа болады. Олар шамалы жеркеншектерін жеңдіріп, әрі жаңағы миының жылдам жұмыс істеуіне көмектеседі. Сол жасаған бұйымның өзінен ары қарай тағы да қосымша күйдіргеннен кейін оны тұрмыста пайдалануға болады. Оған құйып ішкен тамақтың өзі адамның дертіне шипа болады. Адамның өзі жаратылысының өзі топырақтан болғандықтан екеуі бірге байланысты. Бұл құрамында 40-қа жуық элемент кездеседі, адамның денесіндегі элементтермен сәйкес. Денсаулыққа пайдасы өте көп. Керемет, бәрекелді. Яғни жаңа өзіңіз айтып қалдыңыз, ерекше күтімді қажет ететін біздің балаларымыз бар ғой. Дертіне шипа болады деп қалдыңыз. Дәл осындай балаларға келеді ме орталыққа? Біздің орталыққа иә, ал келіп жатқандар өте көп. Жұмыс жасап, нәтижесінде көріп жатырмыз. Жұмыс жасау барысында жалпы келіп жатыр. Көп балалы отбасылы аналарға да жеңілдіктер жасап беріп тұрамыз. Бізде түрлі бағыттағы отбасыларға да осылай бағдарламалар қойып, жағдайларына қарай қатып қалған баға қоймай, жалпы балдармен жұмыс жасап жатырмыз. Бәрекелді, ең бастысы балалар жақсы бір нәрсені тегін берген білімнің қадірі болмайды деген секілді. Бізде кішігірім өзінің шығынын ақтау мақсатында өзінің бағасын қойып қазір жұмыс жасап жатырмыз. Өйткені бұған қажетті бұйымдар бар дегендей. Бұл тек лайдың өзін Алматыдан алдыртамыз. Оның жан жақты пеш күйдіретін пешінің өзі қымбат тұрады. Ары қарай тағы да өзінің қосалқы заттары да бар. Оның бәрін дайындайсыздар өздеріңіз. Мынау да балалардың қолынан шыққан құмыралардың бірі екен. Кішігірім ана деп жазып қойыпты. Аналарын құрметтеп, аналарына арнап жасаған дүние болды ғой, мінекей. Мындай қолдан жасалған керемет сыйлықты әрине аналарға балалары тарту етіп жатса, шынында да қуанып қалады. Ерекше қымбат сыйлық болар сөзсіз. Бар махаббаттармен өзіндегі ішкіндегі жан дүниесін шығарып, осы құмыраға беріп, соны енді өзінің жақын туысқандарына, ата-аналарына сыйлау мақсатында жасап шығады. Қуанышпен, мақтанышпен алып барады ғой. Мінекей қолымнан жасадым, ана сізге сыйлаймын деп сыйлық беріп жатса, енді ол ана мен баланың арасындағы керемет қарым қатынасты байланысты одан сайын нығайта түседі. Бәрекелді, жалпы бір қана құмыра жасаудың өзінде қаншама пайдалы нәрселерді байқауымызға болады. Денсаулыққа, адам психологиясына, отбасы жарастығына айта берсек өте көп екен. Пайдасы көп. Жалпы еңбек көп уақытта жақсылыққа қарай жетелейді әрбір адамды. Енді бұлар мұның өзі үлкен еңбек. Құмыра жасау, тіпті жаңағы сурет салу, балалар еңбек етіп, тіпті осыны алдағы уақытта кәсіп етіп дамытып жатса, бұл енді сіздің үлкен бір жемісіңіз, жеңісіңіз деп айтуымызға болады ғой. Қазіргі уақытта да шәкірттеріміз өте көп. Кішілерден бөлек жаңағы үлкен кісілерге де үйретіп жатырмыз. Ары қарай енді қолдан келгенше үйреткендеріміздің шәкірттердің арасынан жұмысқа орналасқандары да бар. Өздерінің жеке орталықтарын ашып жұмыс жасап жатқан шәкірттеріміз де бар. Бәрекелді. Мінекей өнерді үйренбе жүрен деген осы болар. Ал енді Айару бүгін қандай сурет салып отыр екен? Айару
Абай Құнанбайым. Абай Құнанбайдың суретін салып отырсыз, иә? Бәрекелді. Бұған дейін де суреттер салдың ғой, иә? Иә. Қандай суреттер салдың? Көбінесе пейзаждар. Пейзаждар, иә? Бәрекелді. Адамның мүсінін, бейнесін суреттеу қиын емес пе? Жоқ. Кейде өзіміз де саламыз. Қызғамыз, салғымыз келеді, бірақ енді рұқсат ай бермейміз. Енді бұл үшін білім керек қой. Бастапқы кезде сурет салмастан бұрын пейзаж жанрын үйретіп жатқан себебіміз, ода краскілерді, түстерді еркін пайдалануға болады. Түстердің үйлесімділігін, бірін-біріне байланысын, қалай жағу керек екенін, палитра ретінде салған суреттердің өзінен табиғаттың бейнелерін шығаруға болады. Сол себепті біз пейзаж жанрынан бастап, балаларға үйретіп жатырмыз. Бұның да әр түрлі бағыты болады, иә? Сурет салудың да. Қандай бағыттар бар басқа? Сурет, менің өзім негізгі бағытым реализм бағытында. Суреттің бағыттары өте көп, түрлі бағыттары бар. Мен осы көбінесе осы тарихи жұмыстар реализм бағыттарында жұмыс жасап жатырмын. Мына алып келген сурет сіздің қолыңыздан шыққан. Менің өзім туындыларым. Көрерменге көрсетіп, тоқталып өтсек. Мен қазір қасымда өзіммен бірге бір суретінің тарихын таныстырғалы алып келдім. Соны сіздерге кішігірім таныстыра өтейін. Тарихта сыр шертетін сурет керемет. Жаңа айтқан секілді, мен өзім тарихи жердің тумасы болғандықтан, жұмыстарымның басым бөлігі осы тарихи жұмыстармен басталған. Осы жұмысты таныстыра кететін болсам, бұл картинаның аты Шәмілдір. Біздің Шәуілдір атауының шығу тарихына байланысты бір аңызына сүйене отырып, осы картина жұмысты жасадып, бұны аңызын кеңінен тарқатып айтатын болсам, Дүрия мен Шәміл деген екі қос ғашықтың тарихына байланысты. Дүрия ханның қызы болады, Шәміл қарапайым отбасыдан шыққан жігіт болады. Екеуі бірін-біріне ғашық болады, бірақ екеуінің жігіт кедей отбасынан шыққанына байланысты қызға әкесі қосылуына қарсы болады. Сөйтіп екеуінің қызын тағы да басқа үлкен отбасыларға беру үшін хан үлкен көлемде бұйрық жариялайды. Ода Дария өзенінен Отырар өңіріне дейін арық канал қазып алып келуді бұйырады. Одан көбі өте алмай, осы Шәміл ғана Отырар өңіріне дейін канал қазып алып келеді. Ол каналда қазып келе жатқан тұста неше түрлі кедергілер болады. Қолындағы бір кетпенмен сол каналда қазып келе жатып, кетпенің сабы беске бөлініп кетеді. Беске бөлінген жерді қадалған жерлеріндегі ағаштар сол жерден өсіп, Бес Тораңғыл деген ауылда бар. Осы Отырар өңіріне көрші ауылдар. Екінші тарихы болды. Енді ары қарай келетін болсақ, осы хан бәрібір ол жігіттің тапсырмасын орындағанына көнбей, өзінің қызын бәрібір бермейді. Сөйтіп екеуінің әкесінің шешіміне қарсы болған қыз, екеуі бірге қашып орманға паналап жүріп, өмір сүріп жатқан кезде хан өзінің жендеттерін жіберіп, екеуінде ызаға булыққан хан екеуінде өлім жазасына бұйырады. Сөйтіп екеуі қос қашық бірге өліп, сол тарихы бүкіл елдерге, көрші ауылдарға тарап, Шәміл мен Дүрияның ауылы деп аталады. Сөйтіп кейін келе дыбыстық өзгерістерге байланысты Шәмілдір, кейін келе Шәуілдір атауы пайда болған деп кейбір аңыздарда келеді осылай. Керемет. Бұл енді тарихтан сыр шертетін сурет екен ғой. Біз көрермендерімізге көрсетейікші. Шәуілдір деген атау қайдан шыққан екен? Мінекей, аңыздарға сүйене отырып, Шәміл мен Дүрияның керемет мынандай махаббатынан туындаған атау екен. Сөздік тіркестері өзгере келе Шәміл Дүрия, Шәмілдір, әрі қарай Шәуілдір деген атау пайда болған десек, бұл енді біздің қазақтың аңыздарының бірі. Мінекей, мына суретте сол тарихи суреттеуімізге де болады, тарихтан сыр шертетін. Менің осы секілді көптеген Отырар тарихындағы жұмыстарым өзге шетелдік туристерге де сатылып, өзінің теңдіктерін алып жатыр. Бір қуантарлығы сол біздің Отырар өңіріндегі көбісі шапқыншылық Шыңғысханның басабы алу кезіндегілерін елестетсе, мен керісінше сол кездегі гүлденген дәуірді көрсету мақсатында көптеген жұмыстар жасадым. Соның бірнешесі сол туристерге ұнап, өздерімен бірге алып кетті. Менің жеткен жетістігімнің бірі деп сол өзімнің туған өлкемді өзге де елдерге насихаттауға қуаныштымын, танытқаныма.
Bir surettin özü bir neşe mälimetti, jalpı bir kitapta okup şıkkan men bir dey oy. Adamın biz sözümüzde söyle arkalı emes, köbinesi osu suret arkalı jetkizgende jeñilerek boladı. Akınğa kara sözden öleñ oy dese bizge kerisinçe kıl kalam men osu içimizdegi ayta almaganımızdı kağız betine maylı boyo men kenep betine osulay tüsürüp salamız. Bärekel, keremet. Mineki şeberdin keremet ütümdü tüstarı da osu bolmaq. Bul da sizin tuğundunuz. Bul tuğunda jaqında dayın boldı. Өзі қазақтың жері кең байтақ ұланғайы жерлері, оның сәнін кіргізетін осы сәйгүліктер деп атасақ та болады. Бұл картинаның аты «Дала көркі сәйгүлік» деп аталады. Бұл да енді менің көбінесе жұмыстарым өзі осы ғашықтарға келетін секілді. Бұл екеуі де жануарлар адамның сол жерге көріп беріп тұрған бейнелеу мақсатында осы жұмысты жасатып. Былайша айтқанда, өзіңіз атап өткендей, махаббат, осындай ерекше сезім сіздің өнеріңізге шабыт беретін сияқты ғой, иә? Мен көбінесе енді жұмыстарымыз тапсырыс алу арқылы осы адамның портреттерін бейнелеу, заказдар келіп жатқандықтан басым бөлігі енді қол жаттығып қалғанына байланысты осы махаббат жанрына көптеу басым бұрып кетіп жатырмыз. Енді кейін осы келе пейзаж жанрына, табиғаттарымызда осы қазақ жерінің табиғаттарын насихаттау мақсатында енді осы тың өлкелерді бейнелеп жұмыс жасап жатырмыз қазір. Бәрекелді. Мен біздің жігіттерден сұрап көрейінші, қандай сурет салғанын ұнатасыңдар? Мен пейзаж суретін. Алғашқы үйренген жұмыстар енді пейзаж болғандықтан бұлар көп атауларын енді танысып жатыр. Бұйырса енді бірнеше уақыттардан кейін толық мағлұматтарды біліп келесі сұхбат болатын болса нақты жауап бере алады деп ойлаймын. Бәрекелді. Ең бастысы осындай керемет өнерді үйренуге, меңгеруге өздерінің шынайы қабілеттерін байқатып жатыр ғой, иә? Қолдарынан келеді ең бастысы. Икемдері бар, өнерге деген махаббаттары бар. Енді сол махаббаттарды ары қарай дамытып, бағыт-бағдар беріп жіберсе, үлкен суретшілер Қазақстанның бетке тұр азаматтары, азаматшалары өсіп өнер деген ниеттеміз. Иә, жас шыбықта қалай қарай есең, солай қарай еле түседі дейді ғой. Болашақта кім болғыларың келеді? Мен әлі ойланып отырмын. Әлі ойланып жүрміз, иә? Бұйырса, осы сурет салу өнері ұнап жатса, суретші болып кетуің де ғажап емес қой. Иә, суретші болғың келеді ма? Ал Айсұлтан кім болғың келеді болашақта? Президент болғың келеді ғой, ай бәрекелді. Ниетіңе жете бер. Жалпы бала арман алдамайды дейді. Бала кезде нені армандаймыз, кейде шынында да сол орындалып жатады. Сондықтан да армандау керек, жақсы нәрсені айту керек, жақсы жандармен жүру керек деп біздің енді қазіргі таңда психология саласында дамып, осы жақтан көп кеңестерін айтып жатыр. Енді біздің балаларымыздың бала көңілдері алдамайды деген ниеттемін. Болашақта елдің тұтқасын ұстайтын бір-бір азамат болатынына біз үлкен сенім артамыз. Бәрекелді. Біздің қыз жігіттеріміздің суреттері аяқталуға жақын қалды ма екен? Сәл жақындап қалды. Жақындатып біздің көрермендерімізге көрсетіп қоюға да болатын шығар, иә? Өзі отырып салу ыңғайсыз болған жоқ. Толық бітіп алса, қазір азғана уақыт бар, иә? Олай болса біз мазаламайық. Жұмыстарын жалғастыра берсін. Бәрекелді. Енді өзіңіз осы саланың кәсіби маманысыз. Осы уақытқа шейін білім алдыңыз. Отбасындағы әке мен ананың бойынан дарыған қасиет әрі қарай сіздің де осы мамандық иесі атануыңызға үлкен бір септігін тигізген екен. Болашақта орталықты кеңейту, түрлі жоспарлар бар шығар? Иә, түрлі жоспарларымыз бар. Тек енді бұл сурет өнерімен, құмар өнерімен қалып қоймай, осы қазақтың ұлттық өнерлерін, гобелен дейді, кілемдерді тоқу, домбыра өнерін үлкен көлемде насихаттап, үлкен мектеп ретінде ашу ойымызда бар. Қазіргі таңда осы жұмыстардың өзін үлкен жұмыстар атқарып жатырмыз. Кейін алдағы уақытта жалпы жоспарлар да бар. Қазіргі уақыттың өзінде біраз жұмыссыз жастарды да қамтамасыз етіп отырмыз. Енді алдағы уақытта жаңа жоспарларды құрып, нақты шешім қабылдап үлгермедік, бірақ жоспарда бар. Кейін мақсатта насихаттау тек екі өнерде емес. Жалпы қазақ өнерінде өнер мектебін ашу ойымызда бар. Бәрекелді, керемет. Ниеттеріңізге жете беріңіздер. Қазір енді келуші балалардың қатары қаншалықты қызығушы? Балалардың қызығушылығы өте көп. Бұл енді құмыра жасау өнері алдыңғы жылдарына қарағанда
онча насихатталмайтын эди. Осы 1-2 жылдын көлөмүндө осы кумара жасоо өнөрү кеңинен насихатталып, казыркы Шымкент каласында биз гана эмес, кумара жасоо орталыктары 5-6 орталык ачылды казыркы убакта. Барлыгы жакшы жумуштар жасап жатыр. Казыркы неге караганда Шымкент каласындагы адамдар менталитеттерди өзгөрүп, өнөрдү түшүнүп, багалап, колдоп, ул кыздарын берип, осы өнөрдү үйрөнсүн, билсин, түйсүн деген ата-аналарыбыз да аз эмес. Керемет, барекелди. Көбүнө биздин ер жигиттеримизге кыздарыбыз кызыгуучулук таанытып жатат ма? Я, жалпы бир күндүк мастер-класстардан да өтө көп келип жататындары бар. Энди көбүсү кол тимейт, жумуш убакыттарына байланышты бир күндүк мастер-класстарга катышып, жумуштан шаршаган убакытта бир демалып кетейинчи деп келдим орталыктарыңызга. Сиздердин орталыктарыңызда казакый атмосфераны сезинип, бир сергип каламыз деп жаткан үлкен кишилерибиз де бар. Жалпы Шымкент каласынын тургундарыбыз биздин орталыкка Казакстандын өзгө аймактарынан да келип жаткан түрлү коноктарыбыз бар. Осы убакытка дейин бизге кери пикир калдырган адамдар болмады. Жалпы барлыгы биздин жумуштарыбызга оң баасын берип жатат. Жакшы, бизге WhatsApp желисине келген сурактар бар экен. Окуй кетейин. Бул орталык кайда орналашкан жана де калай барып көрүүгө болот дейди. Сизден сурап жатыр. Биздин орталыгыбыз осы Шымкент каласы Байтурсунов көчөсүндөгү кардиология остановкасына карама-каршы зданияда орналашкан. Зданиянын аты Global деп аталат. Сонун ичине кирсеңиздер 16, 17, 18-чи кабинетке кирсеңиздер, биз бир күндүк мастер-класты сиздерге тегин көрсөтүп бере алабыз. Эгер унап жататын болсо, биз ар карай айлык курстарга жаздырып жумуш жасай беребиз. Барекелди. Балдар аптасына канча ирет барат? Мисалы, азыр жазгы каникул жазы менен токтогон жок, э? Балдар келип жатат. Кол өнөр менен айналышты. Жаңындай бизде түрлү багыттар бар. Энди бул кишилер лагерге катышкандыктан бир апталык лагерь толук келеди. Бир апта бою осы кишилер сүрөт салуу өнөрүн, кумара жасоо өнөрүн барынча убактыбызды тиімді пайдаланып үйрөтүп жатырбыз. Лагерден бөлөк бизде де окуп жаткан курс сабактарына келип жаткан окуучуларыбыз да бар. Олар аптасына 2 реттен 1 саат, 1,5 саат убакыт биздин орталыкта болот. Барекелди. Энди биз Аяруу, кай мектепте окуйсуң өзүң? Мен Тура Рыскулов атындагы 25-чи мектеп гимназиясында окуйм. Нечинчи сынып окуучусуң? 5-чи сыныпка өттүм. Барекелди. Саган сүрөт салган мурунан унайды го, э? Иә. Болашакта ким болгуң келеди? Ойланып атырмын. Ойланып жүрмүз го. Барекелди. Биздин балдардын баарлыгы азыр ойланып жүр экен. Эң бастысы арине кызыгып жатыр, кызыгуучулуктары артып жатыр, үйрөнүп жатыр. Дана Абайдын фотосун, сүрөтүн салып отуруп, ол тууралуу да үлкөн маалыматтар айтатын буласыздар, э? Тарыхтан ар бир салган сүрөттүн өзүнүн тарыхына токтолом деп калдыңыздар го. Солай го. Иә, Абай атабыздын энди осы казак көңүлүнө, жалпы казак элине пайдасы өтө көп тийди. Осы кисини барша жаштарга насихаттоо максатында бейнелерин салдырып жатырбыз. Казыр көп жаштарга фото сүрөттөрүн басында сүрөттөрдү көрсө, көбүсү тааный бермейт. Энди сону кеңинен насихаттап тааныштыруу максатында осы түрлү портреттерди жеңил түрдө балдарга үйрөтүп салдырып жатырбыз. Барекелди. Абай Кутанбайұлунун сүрөтүн салып отур. Казыр бизде Аяруу менен Жансерик. Жансерик сүрөт